Сәлеметсіздер ме, балалар? Біз бүгін 4-90-дағы екінші тарауға есеп шығаруды бастаймыз. Бұл тарауда біздер радиоактивті ыдырау заңы, масса қауы, байланыс энергиясы деген формуларды қарастырған болатынбыз. Ендеше қазір осы формуларға есеп шығарып көрсетейін. Ендеше бірінші есеп: ядролардың байланыс энергиялары берілген және реакция берілген осы кезде бөлініп шығатын энергияны анықтаңыз дейді. Есептің шартын жазайық. Берілгені бордың байланыс энергиясы берілген 5:10 тең 64,174 мега электрон вольт. Литийдің байланыс энергиясы берілген литий 3:7. Литийдің байланыс энергиясы 39,13 мега электрон вольт. Гелийдің байланыс энергиясы гелий 2:4 тең болады екен 28,129 мега электрон вольт. Бізде бөлініп шығатын энергияны анықтаңыздар дейді. Е бөлініп шығатын энергия. Шешуі. Реакция теңдеуін жазып шығамыз. Яғни борды нейтронмен сәулелендірді дейді. Бор 5:10. Реакция нәтижесінде литий мен гелий пайда болды дейді. Қосу гелий 2:4. Енді балалар, бұл жерде есепті шығару үшін реакциядан кейінгі байланыс энергияларын қосып, реакцияға дейінгі байланыс энергиясынан алып тастаймыз. Ендеше Е тең болады. Литийдің байланыс энергиясы 39,13 мега электрон вольт. Қосамын гелийдің байланыс энергиясы 28,129 мега электрон вольт. Азайтамын бордың байланыс энергиясын 64,174 мега электрон вольт. Бұдан 2,185 мега электрон вольт шығады екен. Яғни осы реакция нәтижесінде 2,185 мега электрон вольт энергия босап шығады. Екінші есеп. Мындағы берілген реакцияны толықтырып жазыңдар. Реакция теңдеуін жазамыз. 11 қосу гелий 4 натрий 14 қосу белгісіз элемент. Яғни біз Менделеев кестесінен бордың реттік номерінің 5-ке тең екенін анықтаймыз. Гелийдің реттік номерінің 4-ке тең екенін анықтаймыз. Және азоттың реттік номерінің 7-ке тең екенін анықтаймыз. Енді осыларды реакция теңдеулеріне жазып қояйық. 5, 2, 7. Енді балар, біздер зарядтық санның сақтау заңы бойынша 5 қосу 2 тең 7. Енді 5-ке 2-ні қоссам 7, 7-тен 7-ні алсам 0. Яғни бізде белгісіз элементтің зарядтық саны 0-ға тең екен. Енді балар, массалық санның сақтау заңы бойынша 11 қосу 4 тең болады 14-ке. Енді 11-ге 4 қоссам 15, одан 14-ті алып тастасам 1. Бұл белгісіз элементтің массалық саны. 0-де 1 дегеніміз өзімізге белгілі элементар бөлшек нейтрон екен. Яғни біз реакцияны толықтырып жаздық. Үшінші есеп. Бастапқы радиоактивті ядролардың 4/3 үлесі 80 секунд ішінде ыдыраған элементтің жартылай ыдырау периодын анықтаңыздар. Есептің шартын жазайық. Берілгені. Балалар, ядроның 4/3 бөлігі ыдырап кетсе, ыдырамай қалған бөлігі 1/4 екен. Бастапқы ядроның саны, уақыты 80 секунд. Табу керек.
жартылай ядро периодын шешуі. Шешуі радиоактивті ядро заңының формуласын жазып қоямыз. N тең N нолявой 2 уақыт бөлінген период болған. Енді ыдырамай қалған атомдардың санының орнына есептің берілгендегі шартын жазып қояйық. N нолявой бөлінген 4 тең N нолявой бөлінген 2 уақыттың периодқа қатынасы. Енді балалар 4 дегеніміз 2-нің 2 дәрежесі. N нолявой мен N нолявой қысқарып кетеді. 1 бөлінген 2-нің 2 дәрежесі тең 1 бөлінген 2 уақыт бөлінген период. Енді біздер математика курсынан білеміз, негіздері бірде болса, дәреже көрсеткіштерін теңестіріп алуға болатынын. 2 тең уақыт бөлінген период. Осы жерден периодты табатын болсақ, уақытты 2-ге бөлеміз. Уақытымыз бізде 80 секунд. 80 секундты 2-ге бөлетін болсақ, 40 секунд. 80 бөлінген 2 40 секунд, яғни біз жартылай ядро периодының 40 секундқа тең екенін таптық. 4-ші есеп, көміртек 13 атом ядросын протондар мен нейтрондарға ыдырату үшін қандай ең аз энергия шығындау керек? Ядроның меншікті байланыс энергиясы қандай? Есептің шартын жазайық. Берілгені протон массасы 1 бүтін миллионнан 7825 мап. Нейтрон массасы 1 бүтін миллионнан 8665 мап. Ядроны массасы көміртегінің 13 бүтін миллионнан 3354. 3354 мап. Көміртегінің химиялық белгіленуі 6-да 13. Бұл жерден біз білеміз, массалық саны 13-ке тең және зарядтық саны 6-ға тең. Табу керек байланыс энергиясын және меншікті байланыс энергиясын. Шешуі. Байланыс энергиясының формуласын жазамыз. Байланыс энергиясы масса ақауын көбейткенбіз 931 мега электрон вольтқа. Енді балалар, масса ақауын формуласын ашып жазатын болсақ, масса протон көбейтем протонның санына, қосамын масса нейтрон көбейтем нейтрон санына, азайтамыз ядроның массасын көбейтемін 931 мега электрон вольтқа. Нейтрон санын табу үшін массалық саннан зарядтық санды алып тастайтынбыз. Яғни 13-тен 6-ын алсам 7. Енді осы есептің шартындағы берілген мәндерін қоятын болсам, байланыс энергиясы 97 бүтін 10-нан 6 мега электрон вольт шығады екен. Енді меншікті байланыс энергиясын табатын болсақ, байланыс энергиясын нуклон санына бөлеміз. Мәндерін орнына қоятын болсақ, 7 бүтін 147 мега электрон вольт шығады екен. Яғни байланыс энергиясы 97 бүтін 106 мега электрон вольт, ал меншікті байланыс энергиясы 7 бүтін 147 мега электрон вольт. Сонымен балалар, біз бүгін осы 4-90-ның соңындағы екі тарауға да есеп шығаруды аяқтадық. Бұл тараулардың барлығын біз 11 сыныпта қайтадан қайталап қарастырамыз. Сабақ аяқталды. Қош сау болыңыздар.